Сәлем, достар! Бүгінгі видеода мен Алиэкспресстен пайдалы тауарларды айтатын боламын. Ал көп сөйлемей, кеттік. Алиэкспрессте осындай қарапайым тарақ сатылады. Ұсқыны қарапайым сияқты, алайда онда тағы да бір қызмет әрекеті бар: оның ішіне заттар салуға болады. Мысалы, сіз ұрыдан қорықсаңыз, тараққа ақша салсаңыз болады. Кроссовканың бауы үнемі шешіліп қала ма? Әрдайым жан-жаққа салбырап, кедергі болып тұрады ма? Онда сендерге осындай резеңкелі бауларды ұсынамын. Оны шешіп байлаудың қажеті жоқ, әрі аяқ киімге сән беріп тұрады. Пазлды кілемдер. Алиэкспрессте осындай ғажайып пазлдан тұратын кілемдер сатылады. Олардың түстерін таңдауға болады. Өте жұмсақ болып келеді. Көлемі 30 да 30 сантиметр. Суды қуатын арнайы спрей. Суды аяқ киімге шашқаннан кейін оның үстінде кішкентай әрі тайғақ қабырша пайда болады. Спрейді барлық жерге шашуға болады. Кіп-кішкентай зеңбірек. Қараңыздар, қаншалықты кішірек. Жарылыс ретінде сіріңкенің қоңырын салып, ал снаряд ретінде қағазды да қолдануға болады. Нәтижесін экраннан көріп тұрсыздар. Ескерту: үлкен адамдарсыз қолданбаңыз, себебі олар да ойнағысы келеді. Сіздің үйіңізде мысық бар ма? Үш қабаттан тұратын мысыққа арналған арнайы ойыншық. Мысық табанымен шарды анда-мұнда қуып жүріп, уақытын өткізетін болады. Жазда суға шомылғыңыз келеді ме, бірақ батып кету қаупі бар ма? Онда осы құтқарғыш браслетті сатып алыңыз. Егер сіз суға батып жатсаңыз, арнайы тұтқаны тартсаңыз болды, ішіндегі тығыздалған ауа арқылы сіз бірнеше секунд ішінде су бетінде боласыз. Ол арқылы суда өзіңізді қауіпсіз сезінесіз. Ал осы тиімді зат кез келген итті қуып жібереді. Ол адамдар мен иттерге толығымен зиянсыз. Осы құрылғының батырмасын басатын болсаңыз, адам естімейтін, бірақ иттер еститін ультрадыбысты шығарады. Сол арқылы иттер қашып кетеді. Өте тиімді құрылғы, сатып алыңыздар. Барлық тауардың сілтемесі сипаттамада болады. Ал осы видеоны лүпілдетіп лайк басып, арнама тіркеліп кетіңіздер. Бұл Қарапайым Қазақ. Сау болыңыздар, достар!